Жуырда ғана жастар мәдениет үйі жаннан құрылған ғасыр жастары қоғамдық театры өнерсүйер қауым назарына жаңа қойылым ұсынбақ. Негізінен жастардан құрылған ұжым премьералық туынды ретінде Шыңғыс Айтматовтың ғасырдан да ұзақ күн туындысын таңдаған. Алғашқы қойылымға дайындық барысы туралы арнайы ұйымдастырылған брифингте айтылды. Тасада жүрген тума таланттарды тауып, киелі сахнаға шығаруды мақсат еткен ғасыр жастары қоғамдық театры биылғы жыл басында құрылған болатын. Арнайы кастинг арқылы актерлар құрамы жасақталып, көп ұзамай премьераға дайындық басталып кеткен. Қоғамдық қызмет екендігіне қарамастан, аталған өнер ұжымының мүшесі атануға ынта білдірген жастар көп болыпты. Біздер кастинг жариялап, жастар мәдениет үйінің сахнасында 20-ге тарта адам қатысып, жастарымыз көпшілігі барлығы сол 20-ге тарта қатысқан адамдардың ішінен таңдалып 15 шақты жас болашағына зор үміт күттіретін актерларымыз таңдалып осы спектакльдің алғашқы жалпы репетициясын бастаған болатынбыз. Қазіргі таңда репетиция қарқынды жүрде жүріп жатыр. Сыннан сүрінбей өткен талантты жастармен жұмыстану, сахнаның қыр-сырын үйрету, талантты актер, дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Жасқайрат Валиолиевке жүктелген. Ол премьералық туынды таңдауда классикалық шығарманың өміршеңдігіне, қазіргі заманмен ұштасатын тұсы көп екендігіне мән бергендігін айтады. Негізгі оқиға бас кейіпкердің ой санасын жаулаған сауалдар негізінде өрбімек. Сол сұрақтардың ішіндегі ең бірден бірегейі ұлттық құндылығымызды білеміз ба деген, сол жоғалып бара жатқан жоқ па? Мынау жанымыздағы бауырларымыздың қадірін білеміз ба? Жалпы біз кімбіз, біз не істеп жүрміз, қайда барамыз, болашақта не боламыз, кім боламыз деген сұрақтарға тоқтала кетеді. Талантты жастар дайындаған ғасырдан да ұзақ күн қойылымы 23 сәуір күні сағат 18:00-де жастар мәдениет үйінің ғимаратында өтеді. Аяужан Кереева, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.